Абайдың аманаты бүгінде өзекті, болашақта да біздің ең басты бағытымыз болуға тиісті. Өйткені білімі дамыған ел, ғылымы өркендеген ел қашанда бақ жұлдызы жарқырап тұрады. Мынау Аханов мақсатпенен Жұлдызайға осы білім мен ғылым ел болашағы деген тақырып ұсынамыз. Ақ жол. Жап-жақсы жүрегім ғой момындай боп, тағы да көре қалдың онымдай көп. Әйтеуір бізге деген асау тағдыр, аттың жалы атанның қомындай боп. Ал енді кейбіреулер өте шығады әшейін өрмекшінің торындай деп. Ассалаумағалейкум, сырдың елі ұлыңа ұрмасаң да қолыңдай көп. Айтыс десе кетесің залға сыймай, көздерің сексеуілдің шоғындай боп. Жауды көрсе жалаңдап кететұғын, жалаңдөз баһадүрдің қолындай боп. Қыздерді бап алдыңа келіп қалдым, Қызылорда Жезқазғанның жолындай боп. Жасалған бергі жағы жарқырап тұр, Жұлдызайдай сұлудың фонындай боп. Әр жағы айтпаса да түсінікті, бұлай батпақ сорын құрғыр сорындай боп. Ұлытаудың атынан шығып тұрмын, одақтың тапсырмасын орындай кеп. Жүрсін жезден бекерге айтпайды ғой, адамның бас Алланың тобындай деп Ұлытаудан шықты екен ау деймін, Қарағандыдан шықты. Апырай жұлдызды өзі, айда өзі. Бұл қыздың әлесімде майда кезі. Келіншектің керімі боп кетіпсің, ағаңның алдамаса айна көзі. Бір ұл бір қыз әкеліп дүниеге, біраз іс бітіріпті пайдалы өзі. Сүйгенінің есімі Асқат екен, Құдай-ай, сен алардай байма өзі. Бір кездері келінің боламын деп, серт беріп артынан тайған өзі. Шығыстың шыңға біткен шынарындай, намысы найзағайдай найман өзі. Нейді? Ақ мешітке қош келдің айналайын, жымиып күледі екен жайған өзі. 25 жыл қыздармен айтсам деп жан болдық, тойға құмар ойға мезі. Сендерменен айтысқан сән қоймаған, ағаңның бұдан қызық қайда кезі. Кімді келін қылмадық біз кезінде, қызғалдақтай құлпырған гүл кезінде. Не айтып отыр? Соның бірі Жұлдызай жанымда отыр, соңғы рет көріп едім қыз кезінде. Сәкеннің дүркіреген тойы болған Сарыарқаның төрінде күз кезінде. Содан кейін көктемде көрдім биыл, көгала жердің беті мұз кезінде. Ютубтан айтқаныңды естіп кеше, сыртыңнан іздеп жүрем сізді өзімде. Арқаның жігіттері алдамшы деп армансыз табалапсың бізді өзіңде. Қарағым олай болса қамдана бер, Ахановпен жолықтың жүзбе-жүзге. Ол аздай әушекеңде қарап отыр дегендей, жұлдыз сұлу бұл мінезіңне.
Қыздар менен айтыста қыздырушы еді, ай мен жұлдыз шыққандай түн көзіңде. Қысқасы қыз бен жігіт айтысының, кездестің королі мен тұз көзірне. Өзіңе айтайын деп өз көсиет, осы күнді жүрегім тездеші деп. Ертіс тасып жатқанда өткен жолы Семейде сен екеуміз кездесіп ек. Өтіндім өткен ішті езбеші деп, өкірдім бізден бұлай безбеші деп. Сен бірақ айтқанымды тыңдамапсың, айтпаймыз деп ешқашан сөзгесіп ек. Кішкене жарықты сәл басыңдаршы, сұлуды әкетейін лезде сүйіп. Қасыңда жұлдызбен ай отырғанда, көзіме көрінбесін өзге свет ай. Қарағанды барғанда қам қылмапсың, ай мен жұлдыз болсаң да шам қылмапсың. Нұрмұхамедінімді жібермем айтысып жарты сағат алдырмапсың. Қайнағалар қайда деп алдап кеткен қаперіңнен бізді тыс қалдырмапсың. Өмірі енді бізді көрмейтіндей өміржан екеумізді оңдырмапсың. Шығыстан атқан әппақ таңдай келін, қиылып қарағаның қандай керім. Еркелеп ортамызда жүре берші, ерке жирен секілді талмай белің. Тал бойыңда тарыдаймын жоқ екен, шығыста өскен түзу талдай келін. Тілінен төгілген жыр балдай келін, түрінен төгілген нұр шамдай келін. Жұлдыз айға берейін сөз кезегін, ағасын тыңдап отқан алмай демін. Мақсатқа уәдесін берген менен, асқатқа тиіп кеткен андай келін ай. Сөздері майда жұмсақ балдай аға, қалжыңы да кіршіксіз қардай аға. Бірақ та бір сөзіңді түсінбедім, андай келін дегенің қандай аға. Таланты мен талабы таудай аға, айтыс айық әріге бармай аға. Жұлдыз айды бір түрлі суреттейсіз, өзіңізді ел білмес жандай аға. Қыздармен айтысқанда түлен түртіп арқасы жыбырлайтын андай аға. Жұлдыз ай айтқаныңнан жасымасын, бармақты бүгіп нені жасырасың. Көркемдікпен сипаттап қарындасты көрерменнің алдында ашыласың. Жарқ етіп бастап алып қатырасың, жайғастың қандай оймен қасым ашын. Жарықты мынау сәл-пәл басыңдар деп қонақ қып күткен елді басынасың. Нег осы жарқылдаған қызды көрсең жарықты сөндіруге асығасың. Алаштың анасы боп қадір артқан, сыр еліні етеді бәрі мақтан. Жалаң төстің еліне сәлем бердім, жауларын ерлігімен жамыратқан. Әбділда Нартайлардың мекенісін Асан Мырза Құрманай сазы жатқан. Түтіндері түг ұшып жатқан елім, шұғылалы арайлы таңы татқан. Құбылаға қараған бұл өлкеге кеп жатқан ақындардың бағы батпан. Қызыңды қолдап отыр Қызыл Ордам, майда қоңыр мақамға салып жатқан. Анамызға ақ сәлем алып келді Мөр Алтайдай киелі шаңырақтан. Ақын боп шыдаған соң түрлі сынғай, қалайша іркілемін жырды сынбай. Бір кездер еркелеп ем осы айтыстың бір елдің
жаңа туған тұңғышындай. Барлық ақын көрінген жұлдыз айдың шынайы сырласындай, құрбысындай. Тұрмыс құрып айтыстан алыстап ем, шумақтан жүрсем дағы дым қысылмай. Ағайын алғи қулап қолдау берші, реттеп шықтым бір күн тұрмысымдай. Араға жылдар салып қайта келді, көктеммен бірге келген жұлдызындай. Салмақ болсын ағасы сөзіңізде, мына сәт түсім бәлде өңімізге. Сізбенен 7 жыл бұрын кезігіп киелі арқа дейтін төріңізде. Өздері ізім қайым жоқ боп кетіп, кінә тағар жоқ шығар жөнімізге. Өткенде Нұр Мұхаметпен айтысып ем, шырайлы шығыс дейтін белімізде. Аман жол ағам жайлы сөз айттыңыз, айтқаның қарсы келер өзіңізге. Ол ағама өз басым ризамын, қарап бәрін түсінген көзімізге. Сізді дейі менімен жұптаған ғой, деп отыр іштей кінә өзімізде. Аман жол аға, енді қол соғыңыз, келіссеңіз айтатын сөзімізге. Сертінде тайып кеткен серілерді бір-бірлеп тергетейін дедіңізге. Ағатай, өткенді айтып күліп кепсің, ініңді айтқан едің жігіт деп шын. Арқадың сен келіні боласын деп жұлдыз айды бір кездер үміттеттің. Ағайын мен емеспін серттен тайған, менде көп ақпаратты біліп кеппін. Ініңіз үйленгенде ең бірінші тойлап, мен сол сәтте ұмыт кеттім. Жаратқан сізді сыйға лайық еткен, ойыңызды айтарсыз байып деткен. Келіннің бетін ашқан сіз екенсіз, табаққа алақанды жайып кеткен. Жұлдыз айды қалайша кінәлайсыз, айтқаныңды санаймын айып деп мен. Бет ашардан түскеннің бәрін алып, сізсіз ғой түк білместей тайып кеткен. Жұлдызай айтқаныңа құлақ түрдім, шынымды айтсам ішімнен жылап тұрмын. Түскен келін сен емес екеніңді, бетін ашып біткенде бірақ білдім. Жұлдызжан қылыш тілін өтті сермеп, ақ жаңбырдай өлеңін текті сел боп. Алайда бет ашарға байыдың деп айтқаныңа ағаңыз кетті шөлдеп. Бет ашарға байыған ештеңем жоқ, білесің менің ойым өтті сен деп. Кім біледі орнында сен тұрғанда, көрімдігі одан да көп түсер ме ай. Қаратудай беріп қаратып ақ, жаратудай беріп жаратып ақ. Әрі қарай тереңге бойламап қапыда жүрермін деп қанатып ап. Менен бұрын үйленген ол ғой дейсің, не олай жасар екен ол ақымақ. Шыныменен кінәлі інім болса тастайтын бал екен ғой сабатып ақ. Ағасына насып ол қайда барсын, қанның бір жаман жері таратылап. Інім үшін сұрайын мен кешірім, Нұр Мұхамед құлағын жаба тұрап. 500 жорға дегені бер жағы ғой, жұлдыздың қарағаны қала тұрады. Қыз баланы
ешқашанда құрметтейміз. Қызғалдақтай құлпырсын баратырап, сыр алаштың анасы дегендейін барлық істің басында ана тұрады. Себебі алыпты да ана туады, себебі халықты да ана туады. Жұлдызай Қызылордаға тұңғыш кебет, күл паршасы шықты ғой, күл іскенет. Жарықты асығуға, сөндіруге асықтың деп, жазғырып айтқанымды қылмыс көреді. Сен тұрғанда сәуленің керегіне мен бастайын деп дегем жоқ, үрдіс бөлек. Өзіме түнгі уақыт қатты ұнайды, мылжиын деп тұр деме білгішіне деп. Түн ішінде ұнатам жыр жазғанды, қараңғыда қаламым тұрғыш келеді. Түнде жол жүргенді де ұнатамын, қасқырда қараңғыда жүргіш келеді. Балаларда тектен текке көбеймейді, адам болып жүрген соң тұрмыс керек. Қысқасы жұлдызай жан түсіндің ғой, түн уақыты ағаңа тың күш береді. Жұлдыздай қараңғыда жарқыраған, жұмысымның көбісі түндіз келеді. Жастықтың жастығы да мамық шығар, оны жақсы білетін халық шығар. Қылығы бал қыз емес баяғыдай, өзі де көп нәрсеге қанық шығар. Ол аздай әйелімнің аты Ләйлә, мағынасы түндесем анық шығар. Мақсатты қойш асқатқа таңғаламын, пердесінің барлығы жабық шығар. Жұлдыз бен ай қасына қатар қонса, жарыңның жатқан жері жарық шығар. Халықта қараңғыда көбейеді деп бекер айтты деймісің тарихшылар. Ініңді сабауғаға бекініпсің, айтпашы тоқташы деп өтініпсің. Айыптарын түсініп, міне бүгін кешірімі тұр екен етіліпшін. Сен болсаң көрімдігі көп түсер деп, ішіңдегі барыңды көпіріпсің. Қысқасы ойыңызды түсіндік қой, жылапсың, қайғырыпсың, өкіріпсің. Басқа келін түскеніне, емес аға ақша аз түскеніне өкініпсің. Өткенді айта беріп жақталмайды, жалған сөзге намысым тапталмайды. Біткен іске сыншы көп деген қазақ, аға кешірім сұраймын деп аттандайды. Ағайын бәрі қалжың, бәрі әзіл, орынсыз сөз қашанда мақталмайды. Тарихтан білеміз ғой ақын қыздар, шыққаны жаман болса бақпайлайды. Ол бейке саралардың күйеулері жасаған әрекеті ақталмайды. Арқаға келін болып бармасам да, өзара түсінейік рас мән жайды. Сондықтан артық айтып не қыламыз, өнерім өмірдегі тапқан бәйгі. Қай елдің мен келіні атансам да, ақын боп жүрсем болды ақ маңдайлы. Бір түрлі танытты ғой ағам қылып, жарым жайлы сөз еттім маған күліп. Ағатай мен келін жар анамын ғой, сондықтан көрсетпеймін жаман қылып. Арзан ойын күлкіге еріп кетсем, атымасын және дол надандылық. Қараңғылық жайында сөз айтасыз, кезекті табыстады ағам қызық. Ендеше сөздеріңе жауап берем, өзімнің биігіммен бағамды ұлып. Білімді жастар көп деп болса деймін, ғылыммен басқаратын замандынық. Мен жастарға сенем деп айтып кеткен, Жұмабайып Мағжандай бабаңды ұқ. Ғылыммен біліммен
болашағы, ол болмаса қарайды заман күліп. Ел ертеңі сондықтан жастарымыз таныту керек әркез табандылық. Ағасы ойыңызды жинақтаңыз, ақынға да керегі адамдылық. Біз үлкен боп дұрыс жол көрсетпесек, жастарды басып кетер қараңғылық. Аға сіз болғаннан сон алашқайына, аузың еліне айтты деп қараспай ма? Әр таңда береке бар деген бізге Құдайдың сөзі менен санаспай ма? Оқуға шақыруын Ахметтің тағы бір оқысаңыз жараспай ма? Адамда ұшқан құста жүрген аңда, арайлап атқан таңмен таласпай ма? Артық сөйлеп тиіспейтін жиі бізге, екі жеп бір шығатын биімізге. Жарымның аты жаңа Ләйла дедің, сол жарды Алла қосқан сыйыңызде. Қыздармен айтысқанда дес бермеушең, аңшыдай түсіп алып қиын ізге. Бүгінде қартайыпсыз, бәсеңдепсіз, сондықтан уағыз айтар жиын ізде. Осыдан ақ белгілі болған жоқ па ағайын ағамыздың күйі бізге? Түн қатып жүретінге қарағанда, күн көрсетпес жан бара ойыңызде. Жұлдызды құрметтеушем әрқашанда, шақпадым ау жақсы сөз арнасам да, кешірім сұрамағанды қайтем енді, қарағым ау жағаңа жармасам ба? Беташа раз болғанға өкіндің деп, бетімнен жарар еді алмасаң да, күн көрсетпес үйіңде кісі бар деп болар еді әріге бармасаң да. Жеңгеңіз шыри қатты қатал емес, күн көрсетіп тұрады анда-санда. Жұлдызбен жұртым қалай шұлысамын, біреудің әйеліне қайтып ұрысамын. Жас келіннің көп екен көрмеген айтысты қалай қызық қылысамын. Айына бір жылына екі келіп, өзімде үйге сирек жұғысамын. Сондықтан ағаң үшін алаңдама, алтын жырың төгіліп күміс әнің. Күн көрістің тірлігін түзде жасап, үйде күнді көрмеуге тырысамын. Айтысты ақындарды жинайсыңдар, рахмет, құрмет қылып сыйлайсыңдар. Тақырып деген досы кім шығарған, осыны осы неге тыймайсыңдар? Өзімде жоқ нәрсені қайтып айтам, адамды неге бұлай қинайсыңдар? Білімде мақсат азап шеккен жоқ па? Білімде бар өмірім өткен жоқ па? 20 жыл бір институт дәрен оқып, ағайын миымырас кепкен жоқ па? Білем деп айтуында білімсіздік, осы сөз жетемізге жеткен жоқ па? Білмеймін деген сөзді ұнатамын, ағайын айтшы маған өткен жоқ па? Білмеймін деп Ергешбаев облысыңа әкім болып кеткен жоқ па? Білім ғой адамзатты сыйлы дедің, білім ғой бар әлемді биле дедің. Бар қазақты қамтайын деп айта алмаймын. Мен емес жүрген жерін күйрететін. Бір ғана Қызылорданы мысал қылсам,
жақсылығын нұр екен жиілететін, бюджеттің 60% қаражатын білімге бөліп беріп сыйлететін, 3 жылда 42 мектеп сатты, 42 әріпті үйрететін десең де тартпастың тізгін бүгін, бұйырсаң да жеңгеңнің үздім жібін. Байқоңырдан кеп жетті бір жаңалық, сол менің делебемді қыздырды мың. Тұңғыш қазақ ракетасы көк күшіпті, мен әшейін айтайын 100-дің бірін. Ағайын бұдан артығы не керек енді? Искегендей боп тұрмын күздің гүлін. Қанышқа жетпесе де Құдайға шүкір, ғарышқа жетіп жатыр біздің білім. Айтысқа беріп отқан басты көріп, қуандым жұлдыз айдай жасты көріп. Осыменен тоқтату керек маған, әйтпесе кетем-ау деймін нәпсі керіп. Ағайын алдымдағы сен аман бол, бәріңді қалғандаймын жақсы көріп. Жұлдыз айжан қарағым сен аман бол, қиылып қарап отқан қасты керіп. Өзімде де бар екен біраз білім, өзім жаңа тұрмын әсті көріп. Жұлдызбен айдың тілін қатар тапқан Ахановтай қайда бар астролог Ағатай, жармаспаймын жағаңызғай, мен сіздің жеткен жанмын бағаңызғай. Ағайын сіздерге бір сырдашайын, 5 қызы бар екен ғой ағамыздай. Жарыңыз батыр ана болыпты ғой, оны да сөз етпей біз қаламызғай. Үйіңде келер жылы той болсыншы, тілек айтпай бұндайда қаламызбай. Жаратқан торсықтай бір ұл нәсіп етсін, елің қорғар жалаң төс бабамыздай. Ақындар мінгізсегер жырдан күліп, сыр еліне кетейін жыр қалдырып. Әкімдерін ауысып кеткен екен, уақыты да жеткесін жылдам жүріп. Нәлі байып әкім боп тұрған кезде, естідік болмапты ғой туған бүлік. Қарағанды таптаза қала бопты, халықты да қоймапты құр қалдырып. Сыр елі іштей жылап қалған екен, жібергендей жақынын құрбан қылып. Жоғарылап жатсегер жолы болсын, қолдайтын басшы болып сынған үміт. Ағайын бостан босқа налымаңдар, әкімді жіберген ау мыңнан іліп. Нұрлыбектен асып түсер әкім болсын, анамызды жіберер нұрландырып. Көңілді лайламайын тұнық қылып, өзімде өскен жанем ғұрып біліп. Көп ақындар ұшақпен жетіпті ғой, келмесе де кісінетіп күлік мініп. Ал мен болсам 2 күн жүріп келдім, іштей халық қолдар деп үміт қылып. Шаршы топқа сескенбей шығып тұрмын, халық мені қолдай деп шығып тұрып. Алағайын осымен қошаман бол, шығарып сал қолыңды ұрып тұрып. Қалың елім сіздерге басым дейдім, жадыратқан жанымды жылыттырып. 2 күн жүріп келген жол азабым, бірақ сәтте жіберген ұмыттырып. Жұлдызай бүгін елім дараланды, керемет тілек айтты жаңа мәнді.
жалаң төсті үйіңе ұл келсін деп айтқаныңа жүрегім жараланды. Қара Қызылорданы Қарағанды деп қалдың ғой, қыздырып мынау отқан аламанды. Дегенменен ағайын түсінемін, ұмыта салыңыздар жаңа әнді. Келіні боп төріне бармаса да есінен шықпай жүр ау Қарағанды. Көшемет ағайын, қыз бен жігіттің әзіл қалжыңға қойылған жарасымды айтысын тамашалап кетті. Құрметті қазылар алқасы, бұл айтысты бастаған Мақсат Ахановтың ұпайын беріңіздер. Көтеріңіздер. Бір 9 қалғаны 10. Мақсатпен айтысқан Марат Жұлдызайдың ұпайын беріңіздер. Түгел 10. Енді сахна төріне сырда туып